сонда өзінің қас жауына дінсіз кәпірге өзінің қызын бермей тұр. Ал бүгінгі біздің қыздарымыз ойланбастан кетіп атыр. Ондағы нәрсе не? Дүние. Дүние деген нәрсе боқ, айналайындар. Бүгін бар ертең жоқ. Сол Қытайдың бар пақашаян жегенен не пайда ол? Одан да қазағыңмен бірге қазғартаңды жеп, қамазыңды ішіп, сонымен бірге отынмен кіріп суына шығып, ауылда тұрсаң да осы туған жеріңде ата-анаңмен бірге қасында болып, одан асқан арман бар ма? Қазақтың санын көбейтіп, ата-аналарыңыз сізді бала кезіңізден бастап мәпелеп өсірді. Құндақтағы сәби 9 ай 9-ын көтерді шешеңіз. Өлімін өмірін ортасына жатып сізді босанды. 2 жыл емізді. Әкең бүткіл жағдайын жасады. Сыртта жүріп ақшаңды, телефоныңа дейін бүткіл киімдеріңді. Енді міне қызымның қызығын көрем. Ұлды ұяға қондырам, қызды қияға қондырам. Құда болам, төрде отырам. Ертең немере сүйем деген кезде бір қысық көз Қытайдан барып үйленіп алсаң, ят емес па ол? Әке шешеңнің намысы қайда? Олардың берген тәрбиесі қайда? Айналайындар, сондықтан әрбір қазақтың қызы ойлану керек. Ол дүние деген нәрсе боқ. Ертең сол өзінің осында қазақтың жігіттері байиды. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды дейді. Қаншама достарымыз бар, студент боп үйленіп атады, кейіндеп үйін алып, мәшинесін алып, жағдайын жасап атқан. Алла тағала беріп те сынайды, алып та сынайды. Дүние бүгін бар, ертең жоқ. Бірақ адамзатты сұлулықпен, мансаппен, байлықпен дүниемен өлшеуге болмайды. Адамзаттың өлшемі оның руханиятында, оның тектілігінде, мәрттігінде оның адами құндылығында оның. Міне нағыз адам, міне текті адамға үйлен. Көрдің ба? Сонда сенің ұрпағыңда текті болады. Азыр сіз осы ғылымыздан Бишкек бөлмеді ғылымыздан балдар келмейінше күтіп тұрамыз. Алар келсін, алар ғылымыздан тапшырып береміз. Бақыл бол, тапшырып береміз та кеттік болды. Біздің ішіне шоқанды. Ешкімде тиме жоқ, соққой жоқ. Болды. Болуңа тиме жоқ. Болды балдар. Балдар тыныш, мен балдар. Болды, тыңым өзі. Тыныш, тиха. Тәтті, қырғыз қыздардан бұл жаққа алып тұрсалмайсыз ғой. Тәтті, алып тұрсалмайсыз ғой. Қыздар тек қонат арай жүн салды. Алып тұрсалмайсыз ғой. Алып тұрсалмайсыз ғой. Қызға бақырын айтып отырсың. Бері қара қыла. Қара бері. Атереңе айтқыша қара қыла бері. Атереңе айтқыша қара қыла. Қара қылмайсың. Жоқ. Әлі сол болып іште. Ошо қара қылсаң қана. Ашта. Онда мында киіммен. Мен ары қарап отырсам. Та қара қылат, таныш қыздар шығып бола. Еме? Көп күдіп өзің. О. Жо, таныш қыздарыңыз бар бекен көре алды ғой. Байкелерін танимыз біз бар. Е, чүкчүңді білем біз. Чоқ, сатым қарап қойшы көріп қойын. Қытайлар қанды айтты. Өзіңер намысыңдар өзіңе қорғалмағаннан кейін қатет. Не қырғызда қалбады сілер кетті. Бұнда қыздар көріп тұр мойынша байкелеріңе атамарам еттен кішілер ұйлаймдыр ота дей. Қандай бұл ей? Айт, түсінсе бар жей. Ұйла, тұрасыңар бұл өрде талып біліп. Алпамардың сүтін еме, ақ сүтін ақтайын деп жүрген қыздары сүркесің керек, айналайындар. Білім менен жоқ. Мына аз бен бүлімдөзі оқуға барасыңар, айтшырағындай жасаңдар. Сен саған ақша керек болады да бар ғой, қанша қыз бар, қанша қытай бар? 22 қыз ба екен? 17 қытай бар. 17 қытай тұр. Ана балдарға айтамыз, керек байкелерге айтамыз да келіңдер деп тапсырып қой дегенді. Не стесняйся взять, сюда смотри. Сюда смотри. Владимир Борлов. Еще раз, камере был, это ханам. Объясни. Это ханам.
Бул жерде бүгүнкү күнгө чейин бизге Бишкек шаар тургундарынан бизге көп кайрылуулар, арыздар түшкөн да. Ушул караоке клубтарда кыздарды алып келип, ошол бузукулук жактарга алып кетет деген да. Мына ошолордун бири бүгүнкү күн ушул караоке клубуна келип, Кыргыз чоролор коомдук бирикмеси иш жүргүзүп атабыз. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, канча 22 кыз бар экен. И канча? 17 кытай. 17 кытай жараны бүгүнкү күндө табылды да. Эми булар караоке деп, ошол караокенин алдына жамынып алып туруп, ошол сойкулук жактар болуп атат экен да. Бизде меморандумдар түзүлгөн. Буга чейин дагы бир нерсе, бир топ иш чараларды кылганбыз. Мына ички иштер министрлиги менен, УКМК менен ошонун негизинде бүгүнкү ишти жасап жатабыз да. Эмнин негизинде ошол көрүнүштү ушуга ишенем деп айтып атасыздар? Бул жерде негизги түпкүлүгүндө бул кыздар дагы биздин бир кыргыздын баалуулугубуз. Мына негизи кыргыздар кыздарды абдан сактап келген, биздин ата бабалар. Бул кыздарды мындай жорго аттарга мингизген. Мына бүгүнкү күндө момундай иштерге барып туруп, биздин келечекте тукумубуз эмне болот? Улутубуздун келечеги эмне болот атат? Мына бүгүнкү күндө биздин ушул көйгөй өтө тынчсыздандырат да. Эми бул биздин иш чаранын башталышы ушул күнү. Бизде дагы башка жактардан алынган көп маалыматтар бар. Ошол коргоо органдары, мамлекеттик органдар менен биргеликте мындайлар көптөгөн иш чараларды кылабыз. Мыйзамдарды кабыл алганга жогорку кеңешке кайрылабыз. Мына жерде 17 кытайга 19 официантка деп айтып аткан кыздар жүрүшөт. Кыздардын сөзү боюнча булар официанткабыз дейт, бирок анда баары сакталат. Эй жигиттер, эрте келе элечи так келди жүрүңүз.我们不是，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 我们不
오늘 또 너희 매일 매일이야. 하다 오늘 두 시 전부 터져라. 멋있네 불었어 목구자. 네. 오늘 잘 들었네. 오늘 잘했지. 사수이마시다드. 예, 임자드. 예. Это где было? На улице или здесь? Ну давай, бля, давай, бля. Это на улице. Мы сам, бля. Сот. Районный сот. Булгишины. Булгишины. Уйхамагана чыгарган. Мына көріп отырсыңдар, бұлар уйхамагында дағы не іс қылып отырады. Мына осы үшеудің біреуі шул екен. Мына тұрады бұл жерде қайран атып тұр, қайран істетіп отыр. Ушундай маселе менен камалды эле? Ушундай эле маселе менен кармалды. Жанагындай притон ачканы үчүн, э? Ооба, притон ачканы үчүн. Мына мен каза эмес бир. Үстөттөй. Товарищ был осужден Свердловским районным судом за открытие притона. И сегодня он свободно здесь, как хозяин. Организовал второй притон. Так получается? Переведите, пожалуйста. Он говорит, сейчас я не начальник. Он сказал, что он здесь, и сейчас сегодняшний день является администратором. Он врет.
нагло. Лопус лобе, они как назвали. Он один слабый. Да. Лопус лобе. Как зовут его? Как зовут его? Я себе не сказал, я не знаю, что. Дима. Дима. Дима, по-китайски как? Дима. Дим Чи? Сейбан, чунгоминзе, сейбан, чао его. Как зовут? По-китайски. Дима. Да. Хорошо. Геди уже базар. Ну давай, чем он занимается в Казахстане?